апат емес ақау орын алды бүгін қарағандыдағы бірқатар шағын аудандардың тұрғындары баспанадан салқындық сезінді орын алған жағдайға қатысты жылу транзит компаниясында түсініктеме берілді мәселенің мәнжайы алдағы алдағы бейнесюжетте нұркен әбдіров көп қабатты үйлердің бірінде тұратын айжан таңертеңнен бастап пәтері аяқ асты суып кеткенін айтады даладағы аязды ауа райысына бастағанына қарамастан үйдегі батареялар салқын болған айжан баласымен уақытша жылы орын іздеуге мәжбүр болды мы вообще в шоке конечно жағдайға таңғалып отырмыз Жөнде жұмыстары жедел жүргізіледі деп сенеміз жылу мәселесі еліміз бойынша өзекті болып тұр басқарушы компаниялар мен пәтер иелерінің кооперативінде бүгін телефон қоңыраулары толастамады басшылар мен төрағалардың өздері мәселенің себебін біле алмай дал болды олар проблеманы жедел анықтауға тырысты я проснулась сама того я живу там таңертең ұйқыдан тұрғанымда үйдің ішіндегі суықты аңғардым жылу транзитке хабарлассам қысымды реттеп жатырмыз деп жауап берді артынша апатты жою жұмыстары жүргізіліп жатқаны белгілі болды монополист компанияда апаттың болмағанын айтып сендіреді олардың сөзінше жұмыстар жоспарға сәйкес жүріп жатыр это плановое устранение дефекта ақауды жоспарлы түрде жою жұмыстары жүргізілді адамдардың көпшілігі апат деп айтады олай емес сальниктің компенсатордан ақауы анықталды жөндеу жұмыстарын дереу бастауға тура келді сорғы жұмыс істегенімен мамандармен бірлесіп ауа райының жылығанын күпестен дүйсенбі күні жөнде жұмыстарына кірісуге шешім қабылданған біздің тарапымыздан жылуды толық сөндіру болмады тек әлсіз деңгейде көшірілді тұрғындардың шағымы түсінікті біз жұмыстарды жүргізіп жатырмыз кешкі мезгілде қарағандылықтардың үйлеріндегі температуралық режим қалыпқа келеді деп сендіреді арман қазыбекұлы оксана метюхина мейіржан жұмамұратов наталья заяц бесінші